теңге құлдырады, пәтер бағасы өсті. Алдағы уақытта пәтерді жалға алушылар жағдайы қиындамақ, өйткені бір бөлмелі пәтердің бағасы 220 мыңға дейін көтерілді. Мәселен, элиталық аудандарда пәтер бағасы 100 мың теңге мен 220 мың теңге арасында. Ал қабырғасы ескіріп сүрілуге кеткелі тұрған үйлерде бір бөлмелі баспана 90 мың теңгеден басталады. Кейбірге сезондарына байланысты болады. Ол сезоны августың орта шетінен бастап, сентябрьдің басына дейін. Неге? Өйткені жұрттың балдары мектепке барады, көбінде соған байланысты сосын студенттер келеді. Кезінде студенттер көбінде квартирамыз арендаға алатын еді. Кейінгі осы 3-4 жылдың шамасында студенттер уже сатып алады. Пәтер іздеп тентіреп жүргендердің басым бөлігі арзан баспана табу үшін жетім бұрышқа барады. Алайда ондағылар үй көрсеткенде бұрынғыдай 10 мың емес, 20 мың теңге сұрайтын болған. Алайда қазіргі аумалы төкпелі заманда нәпақасын әрең тауып жүрген жандар үшін 20 мың теңгенің де құны бар. Настоящий момент. Спокойная. Қазіргі таңда Алматыдағы жағдай тұрақты, шетелдік валютаға деген сұраныс қарқынды емес. Қаржы орталықтарында бастапқыдай аласапыран кезек жоқ. Бұл көк қағаздың құны 183,50 теңгеден әрі аспайды деген сөз. Доллардың көтерілуі баспана нарығына да әсерін тигізді. Мәселен, Медеу, Бостандық және Алмалы аудандарында сатылатын үйлердің шаршы метрі 800 доллардан басталып, 1920 долларға дейін барған. Демек, бұл бағаларды бұрынғымен салыстырғанда 18%-ға өскен. Былайынша айтқанда барлығында бір шама бірге сатылады, но Ауызов ауданында кілең тыныш микрорайондар дейміз ғой, жаңағы орысшасында спальни деп айталады. Сол тыныш микрорайондарда сол жақта көбінде көп сатылады, өйткені ол жақта пәтердің бағасы арзан. Сондықтан сол Ауызов районының өзінің де көлемі үлкен басқа аудандарға қарағанда. Сондықтан Ауызов районында, конечно, қай уақытта да ол, тек қазіргі кезде емес, ол қашан да сол. Бұл жақта көбірек сатылады, басқа аудандарға қарағанда санына байланысты. Қаланың шет аймағында орналасқан аудандардың бағасы әлі де көтеріле қоймаған. Алайда үй сату нарығындағы делдалдар жыл соңына дейін үй бағасы тағы да 5%-ға дейін көтеріледі деп болжамдар айтып отыр.